Сандардың арифметикалық ортасы мен медианасын есептейік. Арифметикалық орта мынадай түрде белгіленеді, және ол 156,525-ке тең. Медиана ME таңбасымен белгіленеді, және ол 156-ға тең. Неліктен медиана 156-ға тең? Мәліметтер 40 бөліктен тұрады. Дәл ортасында 2 сан тұр. Олар 20 және 21. 8 қосу 9, 17-ге тең. Сондықтан 20 және 21 сандары биіктігі 156 сантиметр болатын оқушыға сәйкес келеді. Бір аулада тұратын 5 дос жігіт иттерін серуенге алып шықты. Олар иттерінің орташа бойларын олардың жоталары арқылы анықтауды шешті. Ротвейлер 610 мм. Австралиялық овчарка 470 мм. Померандық шпиц 190 мм. Ағылшын кокер спаниелі 400 мм. Цверкшнауцер 300 мм. Қызық, әр иттің бойы орташа мәннен қалай ерекшеленеді? Иттердің бойларының айырмасын және орташа мәнін есептейік. Бойларының мәні орташа мәннің айналасында шашырауы, дисперсия және орташа квадраттық ауытқуымен сипатталады. Иттердің бойларының орташа мәннен квадраттық ауытқуын, яғни дисперсиясын есептейік. Формуланы қолданамыз. Орташа квадраттық ауытқуын есептейік. Стандарттық ауытқу иттердің бойларының орташа мәнінің айналасындағы жылжуларды бағалауға мүмкіндік береді. Иттердің көбісінің бойлары жоталарының мәндері плюс-минус бір орташа мәннен стандартты ауытқу интервалына сәйкес келеді. Егер иттің бойы 251 мм мен 537 мм аралығында жатса, бойы орташа болып есептеледі. Бұл австралиялық овчарка, ағылшын кокер спаниелі және цверкшнауцер. Ротвейлердің бойы орташадан жоғары, ал померандық шпицта орташадан кіші.